Саламатсыздар ма, құрметті телекөрермендер. Бүгінгі біздің телехабарымыз Қазақтың ұлы тұлғасы Қаныш Имантайұлы Сатпаевтың 125 жылдығына арналады. Менің қолымдағы жеке іс бұл Қаныш Имантайұлы Сатпаевтың Баянауылда 10-шы участогінде сот боп істегенде кезінде ашылған іс. Бұл өз қалай бізге архивке түсті. 1968 жылы Баянауыл ауданына бір топ архившілер жібереді. Сол кезде олар Баянауыл аудандық сотының құжаттарына ғылыми сараптаманы өткізеді. Сол кезде ғылыми сараптама кезінде жас маман Вера Дмитриевна Болтина осы істі тауып алады. Осы істің құндылығын сезініп, ол істі командировкадан кейін осы Павлодар облысы мемлекеттік архивіне әкеледі. Іс архивке қабылданады, және де осы іс Павлодар облысы мемлекеттік архивінде сақталған Қаныш Имантайұлы Сатпаевтың жеке қорының негізі болып табылады. Ал енді істің өзіне жүгінсек. Істің бірінші бетінде сот Баянауыл ауданы 10-шы участогінің сотының қызметкерлерінің тізімі бар. Бұл тізім Қаныш Сатпаевтың өз қолымен жазылған. Бірінші Сатпаев Ғабдулғани. Негізгі аты Қаныш Имантайұлы Сатпаевтың Ғабдулғани болған. Нар судья 23 маусым 1920 жылы тағайындалған, білімі мұғалім деп жазылған. Ары қарай осы істі қарай берсек, бұл іс орыс тілінде жүргізілген дейін, біз құжаттарды орыс тілінде оқи береміз. Істің ішінде мынандай қат бар. Выписка из протокола общего собрания Совета народных судей от 23 июня 1920 года по вопросу о перемещении судей 10 и 8 участков, принимая во внимание болезненное состояние народного судьи Сатпаева, переместить его в участок 10 в станицу Баянаульскую. Деп жазылған. Сондықтан 23 маусым 1920 жылы осы Қаныш Имантайұлы Сатпаев Баянауылда сот боп жұмысын істейді. Өз жұмысын нақты атқарып, Қаныш Имантайұлы Сатпаев ұйымдастыру жұмысына, кадр мәселелерге көп көңіл бөледі. Қолымдағы қатта Қаныш Имантайұлы Сатпаев былай жазылған. Смею донести, что положение дел на участке номер 10 катастрофическое. Сейчас в канцелярии находится более 300 законченных и незаконченных дел. Здесь в районе вообще нет подходящего лица для замещения должности секретаря. Вся тяжесть канцелярии целиком легла на меня. Но я больше не могу и не в силах в интересах интенсивного хода работ по слушанию дел в участке дальше нести обязанности секретаря. Сондықтан іс жүргізу қызметкерін Қаныш Имантайұлы күрделі жұмыс деп сол бөлек бір кісіні сұрап отыр осы қатымен. Ары қарай оқысақ, келесі құжатта Қаныш Имантайұлы Сатпаев былай көрсетілген. Все письма, которые направляются в 10-й участок, они вначале поступают в экибастузские копии, а затем только направляются в Баянаул. Я прошу, чтобы урегулировали работу по доставке корреспонденции. Деп солай көрсетілген осы қатта. Қаныш Имантайұлы Сатпаев осы 300 істі өзі қарастырып, өзі шешіп, кісілердің көңілінен дұрыс шығуға жол тапты. Осы істің ішінде Қаныш Имантайұлы Сатпаевтың өзі қолымен толтырған анкетасы бар. Бұл анкетасында мынандай сұрақтар бар. Когда и где родились? Сонда Қаныш Имантайұлы Сатпаев көрсетеді. 1899 жылы
22 жастамын. Туған жері 1-ші старшинство, Баянауыл болысы, Павлодар уезы, Семей губерниясы. 2-ші сұрақ. Отбасыңызда қандай адамдар бар деген. Сонда былай көрсетеді. Отбасымда 9 адам бар. Әкем Имантай, анам Нұрым 75 жаста, әкем Имантай 74 жаста, Бөкеш 28 жаста, Мұқташ 29 жаста, Ғалымтай 8 жаста, Бартай 6 жаста, Ханен 4 жаста, және Алеке 2 жаста. Оғыстер қайда тұрады деген сұраққа бұлай жауап берген. Ақкелі болысында. Біліміңіз Семей қаласындағы мұғалімдік семинарияда оқыдым дейді. Қайда жұмыс істедіңіз 1917 жылдың қазанынан қазіргі күнге дейін деген осы сұраққа оңнандай жауап береді. Оқыдым. Алашта педагогикалық курсінде сабақ бердім дейді. Партияға мүшесіз ба дегенде жоқ, партияға мүшеде жоқпын, бірақ совет үкіметті толығымен қолдаймын деген. Қандай жұмыстарды атқарасыз деді. Сонда осы сұрақта мынандай, қандай жұмысты атқарасыз дегенде совет жұмысы, партия жұмысы, профсоюз жұмысы және культурно-просветительная работа деп көрсетілген. Сонда Қаныш Имантайұлы Сатпаев жазған мәдени ағарту жұмысын атқарам деп жазған. Ең соңғы сұрақ мынандай, қандай жерді жақсы білесіз? Сонда жазғаны Баянауыл болысын жақсы білем деген. Сот жұмысын атқара отырып Қаныш Имантайұлы Семейде мұғалімдік семинарияда оқып жүреді. Экзамендерін тапсыру үшін ол арыз жазады. Арызында былай көрсетілген. Отнар судьи 10-го участка Сатпаева. Прошу отпустить меня на курсы обучения в связи с необходимостью сдачи экзаменов деп солай көрсетілген. Бірақ жұмысты атқарып отырып Қаныш Имантайұлы Сатпаев оқу білім алу керегін жақсы түсініп отырып арыз жазады. Мені жұмыстан жіберіңіз, мені жұмыстан босатыңыз деген арызды. Осы арызды сіздерге оқып берейін. Прошу освободить меня от занимаемой должности в связи с необходимостью продолжения учебы. Сонда Қаныш Имантайұлы Сатпаев қалаған оқуы ол Сибирский технологический институт болады. Неге Сибирский технологический институт? 1921 жылы Қаныш Имантайұлы Сатпаев Михаил Антонович Усовпен танысады. Михаил Антонович Усов белгілі орыс геологы, Баянауылға ауырғаннан кейін күмісі лечение дейді сол кезде. Қымызбен емделуге келеді. Сол кезде Қаныш Имантайұлы Сатпаев Михаил Антонович Усовпен танысып, сол кісінің геология туралы әңгімелеріне қызығып, сол Сібір технологиялық институтына оқуға барам деп шешімге келеді. 1921 жылы 1 сентябрьден бастап сол Сібір технологиялық институттан білім алады. Бірақ сол кезде білім алып жүрген кезде Қаныш Имантайұлы қатты ауырады. Сол себеппен ауылына қайтып келеді. Қайтып келгенде өзінің мұғалімі Михаил Усов сияқты қымызбен емделеді. Михаил Усов Қаныш Сатпаевқа жақсы қолдау көрсетіп, оған арғашаңда оқуында көмектеседі. Ауырып жүргенде тіпті Қанышты жатақханадан алып өз пәтеріне қояды. 1926 жылы Қаныш Имантайұлы институтты бітіреді, қолына куәлік алады. Бұл куәлікті бізге Павлодар облысы мемлекеттік архивіне жіберген Томский технологический институттың архиві. На куәлікте былай көрсетілген.
выдано настоящее свидетельство Сатпаеву Канышу Имантаевичу, родившемуся в 1999 году апреля месяца 12 числа в урочище Айрык Семипалатинской губернии. В том, что он, поступив в 1921 году в Сибирский технологический институт, окончил в нем в 1926 году курс геолога разведочного отделения горного факультета. Осы куәлікте көрсетілген Қаныш Сатпаев 55 пәннен сабақ оқыған және практикалық сабақтарға қатысқан. Ары қарай былай жазылған: в мае месяце числа 14-го 1926 года Сатпаев Қаныш Имантаевич подвергся аттестации в Государственной квалификационной комиссии, защитил квалификацию и на основании постановления Совета народных комиссаров РСФСР от 8 июля 1925 года гражданину Сатпаеву Кануше Имантаевичу присваивается квалификация горного инженера, что удостаивается этими подписями. Сонда осы куәлікте бірінші қолы тұрған Михаил Антонович Усовтың қолы, зам ректора Сибирского технологического института профессор Усов деген көрсетілген. Сондықтан 1926 жылы оқуын бітіріп, жас тау-кен инженері Қаныш Имантайұлы Сатпаев Атбасар түрлі түсті металдар тресіне қызметіне жіберіледі. Осы тресте ол геолог бөлімінің бастығы болып тағайындалады. 1926 жылы Қаныш Имантайұлын Сатпаевтың еңбек жолы басталады. Құрметті телекөрермендер, осымен Қаныш Имантайұлы Сатпаевқа арналған телехабарымыздың бірінші бөлімі тәмәм. Келесі кездескенше.